Сәлем достар, бүгінгі видеода шоколад қосылған жент дайындайтын боламын. Менімен бірге дайындаңыздар. Ең алдымен талқанның үстіне қант саламын. 300 грамм талқанның үстіне 2 қасық қант салдым және 50 грамм ерітілген сары майды құйдым. 100 грамм жылытылған сүтті құйдым және 2 қасық вареный сгущенка қолдандым. Егер сіздерде вареный сгущенка болмаса, онда кәдімгі сгущенканы қолдансаңыздар да болады. Барлығын жақсылап араластырамын да формаға келтіремін. Барлығын осылай видеодағыдай етіп орналастырып шықтым. Енді шоколадтың үстіне кішкене ғана күнбағыс майын құямын да микротолқынды пеште ысытып алдым. Микротолқынды пеште 30 секунд қана ұстаңыздар, себебі көп уақыт ұстасаңыздар шоколад іріп кетуі мүмкін. Енді жентті сәндейтін боламын. Видеодағыдай етіп барлығының үстіне шоколадты жағып шығамын. YouTube каналымды жоғалтып алмас үшін міндетті түрде подписаться батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Соңғы этап әсемдеу қалды. Үстіне миндаль жаңғақтарын орналастырып шықтым. Тоңазытқышқа 1-2 сағатқа қойып қоямын. Осымен шоколад қосылған жентіміз дайын болды. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Егер осы рецептпен дайындаған болсаңыздар, міндетті түрде комментарийға өз пікірлеріңізді жазыңыздар. Келесі видеода кездескенше.